Қалалар арасындағы тасжолда Рей мен Джоанна есімді ерлі-зайыптылар кішкентай қызы Перримен бірге үйіне қайтып бара жатыр. Көлік ішіндегі жағдай өте шиеленісті. Рей эмоционалды түрде тұрақсыз болып, ұсақ-түйекке ұрсып, екеуінің арасындағы жанжал өрши түседі. Ал Перри болса өзімен бірге үнемі алып жүретін айнасымен ерін далабымен ойнап, тыныш қана отыр. Шиеленіс шегіне жетіп, олар жол апатына түсе жаздайды, бірақ бақытқа орай аман қалады. Көп ұзамай Перридің музыкалық ойнатқышының батареясы отырып қалады. Қызын жұбату үшін Рей оны қуантуға тырысып, кемпірқосақ әнін айтып береді, бірақ оның жүзінде бір нәрсені жасырып тұрғандай ауыр, тұйық көзқарас бар. Іштегі ауырсыну байқалады. Ақырында Перри әжетханаға барғысы келген соң, олар демалыс орнына тоқтайды. Рей қызына батарея сатып алуды жоспарлайды, бірақ бәрі ойдағыдай болмайды. Қаржылық қиындықтарға тап болып, дүкенде картасын қолдана алмаған ол батареяның орнына сусын сатып алады. Ол қайтып келіп, дүкенде батарея сатылмайды деп өтірік айта салады. Көп ұзамай Перри айнасының жоқ екенін байқайды. Джоанна оны әжетханада қалып қойған шығар деп іздеуге кетеді. Рей артқы орындықты тексереді, бірақ іздеу барысында абайсызда кофе шыны аяғын төгіп алып, сол сәттегі ұқыпсыздығын көрсетеді. Көліктің сыртында Перри құрылыс алаңының жанында байланған, біреудің тез сауығып кетуін тілеген хаты бар шарды көреді. Әуестеніп, ол жақынырақ барып қарағысы келеді. Кенет оған қарай жабайы әрі агрессивті ит жақындайды. Қорқып кеткен қызы әкесі Рейді көмекке шақырады. Не болғанын естіген Рей дереу жүгіріп жетеді. Перридің құрылыс алаңының шетіне өте жақын тұрғанын түсініп, ол итті қорқыту үшін тас алады, бірақ Перри одан сайын артқа шегінеді. Қас қағым сәтте ол тепе-теңдікті жоғалтып құлап кетеді. Рей еш ойланбастан оны құтқару үшін артынан секіреді. Соққыдан Рей бірнеше уақытқа есінен танып қалады. Ол есін жиғанда, басы қанап, айналасындағының бәрі бұлдырап, абдырап қалады. Дәл осы сәтте оның шындығы бөлшектеліп, бұзыла бастайды. Көп ұзамай Джоанна жерде жатқан Перриді көріп, үрейленіп жүгіріп келеді. Рей әлі де есеңгіреп, жарақаттанған қызына қарап, не болғанын түсіне алмай тұр. Джоанна оны есін жиғызуға тырысады, бірақ ол абдырап, әйелін итеріп жібереді. Рей өзін тоқтатуға тырысып, бір сәт көзін жұмады. Ол ақыры есін жиғанда Перридің әлі тірі екенін көріп, біршама жеңілдеп қалады. Қызының қолы сынған сияқты, ауырсынып жатыр. Рей оны абайлап көтеріп көлікке апарады. Олар бұрынырақ қасынан өткен жақын маңдағы ауруханаға асығады. Келе сала олар тікелей жедел жәрдем бөлмесіне барады. Қабылдау бөлімінің қызметкері Перридің қатты ауырсынып тұрғанына қарамастан Рейге сабыр сақтап күтуді айтады. Рейдің оған құлақ асып, отыра қалғаны тіпті таңғаларлық. Джоанна болса дәрігердің қызын тез арада қарау үшін барын салып жанталасады. Жағдайда бір шикілік бардай көрінеді. Тіркеуші басында орнында болмай кейін ештеңе болмағандай пайда болып, әдеттегідей тіркеуден өтіп күтуді талап етеді. Тіркеуші қан тобы туралы сұрай бастағанда Рей өзін жайсыз сезіне бастайды. Бұл қалыпты қабылдау процесіне ұқсамайды. Күту кезінде Джоанна бұрынғы ұрсыс үшін кешірім сұрайды, бірақ оның мінез құлқында да бір оғаштық бар. Басы ауырып тұрған Рей ауырсынуды басу үшін автоматтан сусын алуға барады. Сол жерде ол дәрігер мен жедел жәрдем қызметкерінің арасындағы оғаш, шиеленісті қарым-қатынасты байқайды. Көп ұзамай оның аты аталады, бірақ жағдай одан сайын жұмбақ бола түседі. Әдеттегі медициналық сұрақтардың орнына қызметкерлер оның некесі, отбасының психикалық денсаулығының тарихы және Перридің мүшелерін донорлыққа беруді қарастырмасы туралы сұрай бастайды. Бұл сұрақтар оны абдыратып тастайды. Бұның ешқандай қисыны жоқ, және бұл ауруханада не болып жатқаны туралы үлкен күмән тудырады. Сондай-ақ Рейдің бұрын Эбби есімді әйелі болғаны және оның қайтыс болғаны анықталады. Сол кездегі шешілмеген сақтандыру мәселелеріне байланысты одан қолма-қол ақша төлеу талап етіледі. Көп ұзамай Перриді емдеуге алып кету үшін медбике келеді. Олар кетіп бара жатқанда, Рей тіркеушінің телефонмен сыбырлап сөйлескенін естіп, күдігі одан сайын үдей түседі. Ақырында Перриге бөлме беріліп, оны доктор Бертрам тексереді. Қыздың қатты ауырсынып, шұғыл көмекке мұқтаж екеніне қарамастан дәрігер басқа маңызды емес нәрселерді айтып, алаңғасар болып көрінеді. Оның сөйлеу мәнері мен сөздері бір түрлі сезіледі. Тексеруден кейін Бертрам Перридің көз қарашықтарының қалыпты емес екенін, және оның басынан ауыр жарақат алуы мүмкін екенін айтады. Одан әрі тексеру үшін оны басқа дәрігер Брюске жібереді.
Сканерлеу бөлмесінің шектеулі болуына байланысты, қыздың қасына тек бір адамға ғана кіруге рұқсат етіледі. Ри өзі сыртта қалып, Джоаннаның Перримен бірге кіруін жөн көреді. Доктор Брюс сканерлеудің біраз уақыт алатынын айтып, Риге демалып, күте тұруды өтінеді. Олар кетер алдында Брюстің күлімсіреуінде бір үрейлі нәрсе бар еді. Ол оянғанда бірнеше сағат өтіп кеткен екен, күн кешкіріп қалған. Бірақ Джоанна мен Перри әлі оралмаған. Әжетханада Ри басында бұрын болмаған таңғышты байқап, одан сайын абдырайды. Ол қызметкерлерден сұрағанда ауысымның ауысқанын және жаңа тіркеушінің бұрынғы пациенттер туралы ешқандай ақпараты жоқ екенін айтады. Өйткені әр ауысымның соңында барлық тіркеу құжаттары жойылады екен. Ри доктор Бертрамды тапқысы келеді, бірақ ол әлдеқашан үйіне кетіп қалған. Риге тағы да отырып күтуді айтады және егер ол емделген болса, бәрі жақсы болуы керек деп сендіреді. Бірақ Ри іштей бірдеңе дұрыс емес екенін сезеді. Оның төзімі таусылып, пациенттер журналын қайта тексеруді талап етеді. Алайда Перридің есімі еш жерде жоқ. Оның реніші тез арада ашуға ұласады. Ол жан-жағына қарап, қанға толы медициналық қалдықтар салынған қаптарды байқайды. Бұл оған бірден Перриді еске түсіреді. Ол сканерлеу бөлмесі туралы сұрауға жүгіреді. Бірақ оған соңғы рет таңертең егде жастағы әйел кіргенін, содан бері ешкім болмағанын айтады. Енді мүлдем есінен тана жаздаған Ри бәрінен күмәндана бастайды. Қызметкерлер оған қателескен шығарсыз, мүмкін басқа ауруханаға келдіңіз, немесе отбасыңыз кетіп қалған болар деп болжайды. Жауаптың орнына ол немқұрайлылыққа тап болады. Оның уайымы жай ғана мазасыздық ретінде қабылданады. Көп ұзамай оның алдынан Джефф есімді күзетші шығады. Ри оған бәрін түсіндіруге тырысып, отбасын іздеп жүргенін айтады. Доктор Лекадо араласып, оның тарихын тыңдайды және әйелі мен қызын табуға көмектесуді ұсынады. Бірақ пациенттер жүйесінде Перри туралы тағы да ешқандай жазба табылмайды. Содан кейін Ри медбике Эннді байқап, одан сұрайды, өйткені Перриді алып кеткен соңғы адам сол болатын. Алайда Энн Ридің ауруханаға тек басының жарақатын емдеу үшін жалғыз келгенін айтады. Оның айтуынша қасында әйелі де, баласы да болмаған. Бұл сәтте Ри өзін ұстай алмай, бәрі оған өтірік айтып жатыр деп сеніп, жанжал шығарады. Қызметкерлер оны жас ағызатын газ бен тыныштандыратын дәрі арқылы тез арада басып, бөлмеге құлыптап тастайды. Уақыт өте келе Ри сабырға келіп, жасаған ісі үшін кешірім сұрайды. Джефф оған аяушылық танытып, бөлмеде жалғыз қалдырады. Ри әлі де есеңгіреп тұрса да, кенеттен тұрып, бөлмеден өзіне көмектесетін нәрсе іздейді. Ол адреналин екпесін тауып, сергек болу үшін өзіне салады. Ол әйнек есікті сындырып, қашып шығады. Дәліздермен жүгіріп, бөлмелерді бірінен соң бірін тексереді, бірақ Джоанна мен Перридің ізі де жоқ. Джефф оның қашып кеткенін түсініп, соңынан түседі. Ри сыртқа шығып үлгереді. Ол есеңгіреп, отбасының қайда екенін білмей басы қатады. Дәл сол сәтте ол полиция көлігін көріп, көмек сұрап жүгіреді. Офицерлер Григс пен Чайлдс Ридің құрылыс алаңындағы оқиғадан бастап, қызын ауруханаға әкелгеніне және кенеттен әйелі мен баласынан қалай айырылып қалғанына дейінгі әңгімесін тыңдайды. Ол аурухана оларға бірдеңе істеді деп айыптайды. Өз сөзін дәлелдеу үшін ол Перридің суреттерін көрсетеді. Оның тарихын тыңдап, айғақтарды көргеннен кейін офицерлер оған байсалды қарай бастайды және істің мән-жайын анықтауға көмектесуге келіседі. Полиция ішке кіріп тіркеушімен және Джеффпен сөйлеседі. Бұл тез арада шиеленісті сөзге ұласады. Ри әйелі мен қызын соңғы рет көрген жерін нұсқайды. Олар әрі қарай жылжымас бұрын, доктор Лекадо араласып Ридің ауруханаға жалғыз келгенін тағы да қайталайды. Офицерлер пациенттердің жазбаларын сұрағанда, Лекадо ол кезде кезекшілікте болмағанын түсіндіреді, және құжаттардың кейде жоғалып кетуі немесе жүйеге мүлдем енгізілмей қалуы мүмкенін айтады. Бұл Ридің күдігін одан сайын арттыра түседі. Ол Перриді соңғы рет тексерген доктор Бертраммен байланысуды потребует етеді. Ақырында медбике Энн оған қоңырау шалады. Алайда бұл уақытта Ри 3-ші қабаттағы сканерлеу аймағына апарылады. Аурухана ішімен келе жатып, Ри Перридің төменгі қабатқа апарылғанын көргенін айтып, шатаса бастайды. Қызметкерлер мұны бірден теріске шығарып, сканерлеу жабдығының 3-ші қабатта орналасқанын ескертеді. Құрылғының журналдарын тексергенде, соңғы жазба таңертең ерте, Ри келгенге дейін болғанын көрсетеді. Жазбаларға сәйкес, Перри ешқашан онда болмаған. Олар тіпті қоқысқа тасталған пациенттердің формаларын табады. Бірақ онда да Перридің емес, тек Ридің аты жазылған. Оның отбасының ауруханаға қабылданғаны туралы әлі де ешқандай дәлел жоқ. Ақырында доктор Бертрам келеді. Ол Ридің сөзін растаудың орнына басқалардың нұсқасын қолдайды.
Ол Ридің жол апатынан кейін басынан жарақат алып, жалғыз келгенін түсіндіреді. Сол уақытта Риге сканерлеуден өту ұсынылған, бірақ ол фойеде әйелін күтуді жөн көрген. Алайда аталған есім Джоанна емес, оның бірінші әйелі Эбби еді. Бұл шындық Риді мүлдем есеңгіретіп тастайды. Ол бәрін өзі ойдан шығарып жүрген жоқ па екен деп, өз шындығына күмәндана бастайды. Десе де берілуден бас тартқан Ри әйелі мен қызының қасында болғанын айтып табандылық танытады. Джефф мәселені шешу үшін аурухананың бейнебақылау камераларын тексеруді ұсынады, бірақ бейнежазбалардан ештеңе анықталмайды. Камералар Ридің отбасы отырды деген жерді түсірмеген болып шығады. Осы сәтте офицерлер де оған күмәндана бастайды. Олардың көзқарасы бойынша оның сөзін ештеңе растамайды. Ри көбірек бейнежазба талап етеді, бірақ Лекадо құпиялылық саясатына байланысты емдеу аймақтарында камералар жоқ екенін түсіндіреді. Ордерсіз полиция әрі қарай тінту жүргізе алмайды. Тіпті жүргізсе де, Ридің отбасының аурухана ішінде жоғалып кеткеніне ешқандай нақты дәлел жоқ. Джоанна мен Перридің онымен бірге болғанына жанталасқан Ри естеліктерін ақтарып, оларды кетер алдында бірге көрген демалыс орнындағы кассирді есіне түсіреді. Онда ешқандай белгі болмаса да, ол мұның қызынікі екенін айтып тұр болады. Одан да сорақсы, оның үстінде қан іздері бар еді. Жағдай ушыға түседі, ал қызметкерлер Ридің психикалық жағдайы оның қабылдауына әсер етіп жатыр деп күдіктенеді. Дәл сол сәтте доктор Джейкобс есімді орта жастағы әйел келеді. Ол аурухананың психикалық денсаулық бөлімінің психиатры. Онымен оңаша сөйлесуді ұсынады. Ақыры ол келіседі. Дәрігер одан бәрін басынан бастап, ауруханаға келгенге дейін не болғанын, соның ішінде бірінші әйелі Эбби туралы мәліметтерді айтып беруді сұрайды. Ри сол күні ертерек Перри екеуі құрылыс алаңында құлағанын, апаттан Эббидің бірнеше жыл бұрын қайтыс болғанын түсіндіреді. Ол бұл екі оқиғаның бір-біріне қатысы жоқ екенін айтады. Алайда Ридің бұрын ішімдікке салынғаны белгілі болады. Алдыңғы оқиға кезінде ішімдік ішкен-ішпегені туралы сұрағанда, ол кенеттен Эббидің өліміне әкелген апаттың үзінділерін есіне түсіре бастайды. Мәселенің тереңде жатқанын сезген Джейкобс бәрі басталған құрылыс алаңына қайта баруды ұсынады. Ол Ридің ауыр жарақаттан кейінгі күйзелісті бастан кешіріп жатқанына және Джоанна мен Перри әлі де сол жерде болуы мүмкін екеніне сенеді. Сонымен топ сол орынға қарай жол тартады. Чайлдс іздеу итін қосалғанда қосымша көмек шақырады, ал Григс демалыс орнының әлдеқашан жабылғанын және кассирмен әлі де байланысуға тырысып жатқандарын айтады. Құрылыс алаңына келгенде Джоанна мен Перридің ізі де байқалмай. Ақырында олар төменде жатқан Перридің айнасын табады. Ри ол оқиға кезінде қалтасынан түсіп қалған болуы керек деп есептейді. Бірақ табыс мұнымен бітпейді. Оқиға орнында көп мөлшерде қан да табылады. Ри мұны құлағаннан кейінгі өз басының жарақатынан қалған қан деп түсіндіруге тырысады. Бірақ бұл түсініктеме офицерлерді одан сайын ашуландырады. Қанның мөлшері оның айтқанына сәйкес келмейді. Ридің сенімі мен олардың көріп тұрған шындық арасындағы алшақтық ұлғая түседі. Осы сәтте Ри айналасындағылардың бәрінен күдіктене бастайды. Ол аурухана қызметкерлері мен полиция оған қарсы бірлесіп әрекет етіп жатыр деп сенеді. Не болғаны туралы қайтадан сұрағанда, Ри бәрі құрылыс алаңындағы иттен басталғанын, оны қуып жіберу үшін тас лақтырғанын және бұл Перридің құлауына әкелгенін айтады. Бірақ Джейкобс оның бұл нұсқасына күмән келтіреді. Ол ешқандай иттің болмағанын, Ридің әйелімен ұрысқаннан кейін ашуға булығып, сол сәтте өзін ұстай алмай қалғанын айтады. Дәрігерден айтуынша, ол байқаусызда Джоанна мен Перридің өліміне себепші болуы мүмкін. Ол Ридің санасы бұған дейін бір рет отбасынан айырылғандағы ауыр соққыдан қорғану үшін жалған шындық ойлап тапқан болуы мүмкін екенін түсіндіреді. Күнәсін сезіну оны болған жағдайды басқаша қабылдауға мәжбүр еткен болуы мүмкін. Бір сәтте Ри үнсіз қалып, бос кеңістікке қарап, есеңгіреп егіле бастайды. Оның ішкі дүниесі Джейкобстың айтқандары шындық болуы мүмкін деген ойға сене бастайды. Жағдай ушығып, оны кісі өлтірді деген күдікпен тұтқындағалы жатқанда, кенеттен шыққан дыбыс бәрін өзгертеді. Жақын маңнан иттің үрген дауысы естіліп, жануардың шынымен де болғанын дәлелдейді. Ызаға булыққан Ри полиция офицерінің тапаншасын тартып алып, бәріне кезенді. Оларды бөлмеге құлыптап, Джейкобстың ауруханаға кіру картасын тартып алады. Отбасының әлі тірі екеніне сенімді ол назар аудармауға тырысып, ауруханаға қайта ұмтылады. Ғимарат ішінде бетіне гүлдерді көлегейлеп жүреді.
Бірақ бір сәтте, ол нәрестелер бөлмесінің жанынан өтіп, бұл оның ауыр естелігін оятады. Ол сол кезде жүкті болған бірінші әйелі Эббидің қаза тапқан апатын есіне түсіреді. Алға жылжуды мақсат еткен Рей дәрігердің киімін ұрлап киіп, арнайы рұқсатты талап ететін шектеулі төменгі қабатқа бет алады. Ол тағы да Джеффті жолықтырғанда оның кілтін алу үшін жедел сатыға сүйрейді. Төбелес басталып, ақыры оны басып озады. Төменгі қабатқа жеткенде, Рей қоқыс жәшігінен Перридің ойыншықтарының бірін табады. Бұл оның әйелі мен қызының осы жерде ұсталып отырғанына деген сенімін нығайта түседі. Ішке тереңірек енген сайын ол шошырлық нәрселерді көре бастайды. Адам мүшелерін тасымалдап жүрген дәрігерлер және ауыр отадан өткен сияқты пациенттер. Аурухана қызметкерінің соңынан еріп, ол қараңғы бөлмеге жасырын кіріп, сұмдық жаңалықты ашады. Олар Перриге ота жасауға дайындалып жатқан сияқты көрінеді. Сол сәтте бәрі оның ең үлкен қорқынышын растайды. Еш ойланбастан Рей оқ жаудырады, бірақ оның оғы газ құбырына тиеді. Қызметкерлер оны тоқтатуға тырысып, ақылға шақырғанда бөлме хаосқа толады. Медбике оны ұстап, тыныштандыратын дәрі егуге тырысады, бірақ Рей қарсыласып, қайтадан оқ атып, қатты жарылыс тудырады. Доктор Брюс те осы аласапыранның ортасында қалып, араласпақшы болады, бірақ Рей оның аяғынан атады. Осы қираудың ортасында Рей жеңілдік сезінеді. Оның санасында ол ақыры Джоанна мен Перриді құтқарды. Бәрі аяқталғандай болып, Рей Джоанна мен Перриді алып, үйіне қарай көлікпен кетеді. Жол бойында ол Перриді жұбату үшін тағы да кемпір қосақ әнін ақырын айтады, бәрі жақсы болғандай. Бірақ бұның ешқайсысы шындық емес. Рейдің сеніп жүргені жай ғана елес қана. Джейкобс күдіктенген нәрселердің бәрі шындық болып шықты. Сөз байласу, мүшелерді заңсыз саудалау, аурухана ішіндегі хаос, бәрі тек Рейдің қиялында ғана болған. Іс жүзінде аурухана қызметкерлері әуел бастан қалыпты жұмыс істеген. Шындық әлдеқайда қайғылы. Құрылыс алаңындағы оқиғадан кейін Перри құлаудан аман қалмады. Бұрын Эбби мен оның дүниеге келмеген баласын құтқара алмағанынан қалған күйзеліс пен шоктан Рейдің санасы бұзыла бастайды. Болған жағдайды қабылдай алмай, ол өзін ұстай алмай қалады. Сол күйде ол Джоаннаны итеріп жіберіп, оның құлауына және өлімге әкелетін жарақат алуына себепші болады. Содан кейін оның санасы мүлдем басқа оқиға желісін құрады. Ол жерде өзі кінәлі емес, керісінше отбасын құтқаруға тырысып жүрген кейіпкер. Олардан әлдеқашан айырылып қалған шындықпен бетпе-бет келудің орнына, соңында Рей екеуінің де денесін көлігінің жүк салғышына салып қояды. Тіпті сонда да ол өзін жақсы күйеу, жақсы әкемін, оларды құтқарып, қауіпсіз жерге әкелдім деп сенуін жалғастырады. Жүректі ауыртатын ащы шындық мынада: Рейдің өзі ауыр жарақат алып, ауруханада отаға мұқтаж пациент ретінде жатыр, ал Джоанна мен Перридің денелері шындық пен елестің арасын ажырата алмайтын адамның көлігінде жасырулы қалады.